Жамбыл облысы, Сарысу ауданы Жаңатас қаласынан осы оқу ордасына білім, ғылым іздену үшін түскен болатынмын. Елімізде экономиканың басты бөлігі аграрлық салаға байланысты болғаннан кейін мен өзімнің болашағым туралы ойландым. Бұл оқу орны маған не бере алады деген. Ал қазіргі таңда бұл оқу ордасы маған көптеген білімдермен сусындап жатыр. Сол үшін алғысым шексіз. Және де өзімнің оқу ордамды Қазақ ұлттық аграрлық университетінің осы бүгінгі мерейтойымен, 85 жылдық мерейтойымен шын жүректен құттықтағым келіп отыр. Бүгінгі таңда Қазақ ұлттық аграрлық университетінің 85 жылдық тарихына 135 мыңнан аса дипломданған мамандар үлес қосуда. Оның ішінде Қазақстан Республикасының парламентінің депутаттары және де Қазақстан Республикасының лауреаттары сыйлықтарының лауреаттары болып табылады. Аграрлық ғылымның көшбасшысы қара шаңырағы осы Қазақ ұлттық аграрлық университетін таңдағаныма қуаныштымын. Бүгінгі таңда жастардың ветеринарияға құлшынысы соншалықты, ветеринария факультетіне жылдан жылға гранттары көбейіп келеді. Осыған орай бүгінгі Қазақстан Республикасының Қазақ ұлттық университетінің 85 жылдық мерейтойымен шын жүректен құттықтаймын.